Мемлекет басшысы Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлын қызметінен босатты. Оның орнына орынбасары Дастан Рысбеков тағайындалды. Президент жарлығын Ақорданың баспасөз қызметі жариялады. Еске салсақ, 2022 жылы Қазақстанда бірден 3 жаңа облыс құрылды. Соның бірі Ұлытау. Облыс құрылғанда экс-әкім ең басты мақсат әбден тозық жеткен инфрақұрылымды жолға қою, дамыту. Одан кейін ауыз су, жылу, экология мәселесін шешу деп айтқан. Әбдіғалиұлы әкім лауазымына дейін 1,5 жылдай мәжіліс депутаты болды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ТМД мемлекеттер басшылар кеңесіне қатысты. ТМД саммитінің қорытындысы бойынша бірқатар құжат қабылданды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Тоқаев шағын құрамдағы отырыста сөз сөйледі. Ол Қазақстан үшін ТМД нарықтары қашанда маңызды екенін айтты. Себебі еліміздің сыртқы тауар айналымының 1/4 бөлігінен астамы осы нарықтың еншісінде. Тоқаев цифрландыру, көлік дәліздері, теміржол, жоғары оқу орындарының мәселелеріне де тоқталды. Осындай жүйелі жұмыстарды жалғастыра отырып, ТМД плюс форматын құру туралы ұсыныс айтты. Достастық Біріккен Ұлттар ұйымының түрлі құрылымымен сондай-ақ басқа да көптеген халықаралық және өңірлік ұйыммен ұтымды байланыс орнатты. ТМД-ның әлемдік аренадағы беделі артып келеді. Былтыр тәуелсіз мемлекеттер достастығы жанындағы бақылаушы және серіктес мәртебесі бекітілді. Бұл шешім ұйымның кемеліне келгенін және ашықтығын көрсетеді. Осы жүйелі жұмысты жалғастырып, ТМД плюс форматын құру туралы мәселені қарастыруды ұсынамын. Мұндай алаң достастықтың өңірлік байланыстарын кеңейтуге негіз болады. Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі мен Леша банк Береке банктің 100% акцияларын сату мәмілесінің аяқталғанын хабарлады. Тамызда қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі Леша банктің банктік холдинг мәртебесін алуына келісімін және Береке банкті сатып алуға рұқсатын берді. Ал Береке банк өз қызметін коммерциялық әмбебап банк мәртебесінде жалғастырады. Қазір ол тұрақты өсім көрсетіп отыр. Акционер ауысқаннан кейін банктің нарықтағы позициясы одан әрі нығайтылмақшы. Жаңа акционердің келуі екінші деңгейдегі банктер арасында бәсекелестіктің артуына жол ашады. Жаңа технологияларды енгізіп, кредит беру мәселесін дамыту жоспарланған делінген хабарламада. Береке банк акционерлік қоғамын сатып алу Қазақстан мен Қатар арасындағы экономикалық ынтымақтастықты нығайтатын маңызды қадам. Бұл Қатардың Қазақстан Республикасына ұзақ инвестиция салу ниетін дәлелдеп отыр. Қазақстандық автокөліктерді экспорттау үшін енді Ресей қолжетімсіз. Бұл туралы өнеркәсіп және құрылыс министрлігі хабарлады. Былтыр өндірушілер 75,5 миллиард теңгеге 9,3 мың машина экспорттады. Ресейдің өзіне соның 8,8 мыңы кетті. Алайда биыл бұл көрсеткіш күрт төмендеді. Небәрі 8 көлік кеткен. Министрліктің дерегінше бұл Ресей Федерациясының өз өнеркәсібін қорғау және дамыту мақсатында қабылдаған шара. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес экспорттық келісімшарттар жасалған жағдайда жеткізілімдер қайта басталуы мүмкін. АҚШ Ресеймен ынтымақтастығына байланысты Түркияны SWIFT жүйесінен ажыратамыз деп қорқытты. Бұл туралы РИА Новости агенттігі Ватан партиясы төрағасының орынбасары Хакан Топкуролуға сілтеме жасап хабарлайды. Оның айтуынша осыған байланысты Анкара Мәскеумен сауда саттықты қысқартуға мәжбүр. Өйткені Түркияға да долларлық операциялар жасауға тыйым салынуы мүмкін. Түркия Вашингтонның қысымына қарсы тұра алмайды, деді Топкуролу. Бұған дейін АҚШ Түркия мен Ресейдің банк операцияларына бақылауды күшейткені айтылып еді. Содан кейін екіжақты төлемдердің жағдайы нашарлай бастады. Америка қаржы органдарының өкілдері ақша аудару көздерін сұрап жатқаны белгілі болды. Қашаған кен орнында күрделі жөндеу жұмыстары басталғалы Қазақстанда тәуліктік мұнай өндіру 13% төмендеді. Энергетика министрлігінің соңғы мәліметтері бойынша нысан жабылған бірінші күн-ақ, яғни 7 қазанда өндіріс 226 мың тоннаға дейін азайған. Содан бірнеше күн бұрын ғана өнім 258-260 мың тонна болатын. Энергетика министрлігі алдағы уақытта да мұнай өндірісі кеми беретінін айтады. Дегенмен бұл ОПЕК плюспен келісім бойынша шикізатты артық өндірудің орнын толтыруға мүмкіндік береді дейді. Бұған дейін экспорттаушы елдер ұйымы Қазақстанның мұнайды артық өндірген үшін тәулігіне 265 мың баррель мөлшерінде өтемақы алады деп хабарлаған. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері мұнай өнімдерінің ірі контрабандасының арнасын жойды. Бұл туралы полиция KZ хабарлады. Жедел іс-шаралардың нәтижесінде шекарадан шығаруға арналған 10-нан астам вагон цистерна табылды. Іргелес мемлекеттің аумағына жөнелтілмек болған вагондарда бағасы 120 миллион теңгеден асатын 750 тоннадан астам мұнай өнімі болған. Олар тоқтатылып, тергеу жүргізу үшін тәркіленді.
Биыл өсімдік шаруашылығында өнімдердің бағасы төмендеді. Былтырмен салыстырғанда 0,2% аз. Әсіресе күнбағыс, жүгері мен бидай арзандаған. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы хабарлады. Есепке сәйкес қарақұмық 6%, арпа 4%, қатты бидай бағасы 3%-ға түскен. Ал ауыл шаруашылық өнімдері керісінше қымбаттаған. Қызанақтың бағасы 1,9%-ға өсті. Қияр, баялды мен картоп бағасы да шарықтап тұр. Сондай-ақ өзгерістер мал шаруашылық өнімдеріне де әсер етті. Фермерлер жылқылардың бағасын 6%-ға көтерген. Қой 3,3, ірі қара 1,8%-ға қымбаттады. Қазақстан өзін 80%-ға дейін алмамен қамтамасыз етіп отырса да, шетелден келетін импорт азаяр емес. Салдарынан отандық фермерлер демпингке ұшырап жатыр. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Егін жинау кезінде алма импортының қатар болуы бағбандар үшін өнімді өткізуде қиындық туғызады. Бұл олардың қаржылық жағдайын нашарлатады. Жыл басынан елімізде 107 мыңнан астам тонна алма импортталды. Бұл былтырмен салыстырғанда 58%-ға көп. Негізгі импорт Польша, Иран, Өзбекстан және Қытайдан келеді. Отандық алма өндірісін мақсатында жауапты ведомствоаралық комиссия жыл соңына дейін автомобиль көлігімен үшінші елдерден алма келуге тыйым салды. Бұл отандық бағбандарға жиналған өнімді сақтауға және оны қолайлы бағамен сатуға мүмкіндік береді. Маусымаралық кезеңде алма импорты шектелмейді. Бұйрық 8 қазанда күшіне енді. Кезінде еліміздің басты экологиялық мәселелерінің бірі болған Арал теңізіне соңғы 5 жылда су жіберу жоспары алғаш рет 100% орындалды. Қазір солтүстік Арал теңізінің су көлемі 22 миллиард текше метрге жетті. Арал Сырдария бассейндік инспекциясы басшысының орынбасары Зейнулла Қазтуғанов жалпы теңізге 977 миллион текше метр су жіберілгенін айтты. Соңғы жылдары теңізге 350-400 миллион текше метр су келіп отырса, биыл жыл басынан бұл көлем 2 миллиард текше метрден асқан. Жыл соңына дейін тағы 500 миллион жіберу жоспарланып отыр. Одан бөлек Ақшатау, Сорғақ және Қамысты бас көлдер жүйесіне 45 миллион текше метрден астам су жіберілді. Бұл балық шаруашылығы мен туризмді дамытуға оң әсерін берді. Соңғы жылдары Арал теңізінің минерализациясы азайды. Ол балықтың көбеюіне ықпал еткен. Теңіз тартылғаннан бері жергілікті балықшылар кәсібінен айырылып қалған еді. Бұрын жылына 400 тонна ғана болса, қазір 7,5-8 мың тоннаға дейін балық аулайды. Елімізде ұлттық қор балаларға бағдарламасы енгізілгелі 27 мыңнан астам өтініш орындалды. 9 айда 2,8 миллион доллар игерілді. Оның ішінде тұрғын үй жағдайларын жақсартуға 1,5 миллион доллар, ал білім алуға 1,3 миллион доллар бағытталды. Бұл жайлы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қор хабарлады. Уәкілетті операторлардан жинақтаушы шоттарына қаражатын қайтарған қатысушылар да кездескен. Тұрғын үй бойынша 1993 өтінішке сай 199 мың долларға жуық ақша қайтарылған, ал білім алу бойынша 2046 өтініш түскен, 200 мың доллар берілген. Еске салай, ұлттық қор балаларға бағдарламасы аясында Қазақстан ұлттық қорының инвестициялық кірісінің 50% мөлшері жылына бір рет 18 жасқа дейінгі балалардың шоттарына теңдей бөлінеді. Оған 7 миллионға жуық бала қатысады. 9 қазан дүниежүзілік донор күні. Бұл күні әлемнің түкпір-түкпіріндегі қан донорларына құрмет көрсетуді, сондай-ақ қоғамның қан тапсырудың маңыздылығын түсінуіне ықпал етуді мақсат етеді. Қазір елімізде 4 мыңнан астам науқас ағза ауыстыруға мұқтаж. Статистикаға сәйкес, олардың көпшілігі кезегіне жетіп үлгермейді. 200-ге жуығы жыл соңына дейін өмір сүре алмайды. Басым бөлігі бүйрек пен бауырға мұқтаж. Жыл басынан Қазақстанда 5 адам қайтыс болғаннан кейін донор болып 19 адамның өмірін сақтап қалды. Олардың екеуі Ақмола облысынан. Әйтсе де Қазақстанда қайтыс болған донорлардың ағзаларын трансплантациялауға көзқарас екіұшты. Көбінесе туыстары мәйіттің жарамды ағзасын алуға келісім бермейді.